Hey, what's up, достар? Сіздермен бірге мен, Нурик. Достар, бүгінгі видеода мен сіздер маған жазған тапсырмаларды орындайтын боламын. Достар, бұл тапсырмаларды мен бұрынғы каналымнан алдым. Енді мен жаңа каналымда видео түсіріп жүрмін. Айтып кеткендей, ол каналда менде монетизация өшіп тастады, сондықтан да жаңа канал аштым, достар. Сол каналда сол видео қалды, тапсырма жаз деген. Қазір сол тапсырмаларды мен қарайын, достар. Және де, достар, мынау осы шкафтың маған мешать етіп жатыр, бірақ та солай болып қалады, әйтпесе түсіретін нормальный жер жоқ менде, достар. Короче, а қазір тапсырмаларды көрейік. Достар, енді қызық болады. Сенің тапсырмаң жоқ болса, ренжіме, мен ең қызықты деген тапсырмаларды алдым. Кеттік, го! Достар, енді видеоны созбай, бірінші тапсырмаларды оқиық. Бірінші тапсырма бізде Крутой Қазақтан келіпті, иә. Біріншісі: маған сәлем жолда. Крутой Қазақ, сәлем. Келесі: Крутой Қазақтың каналына жазыл деп үш рет айт. Крутой Қазақтың каналына жазыл, Крутой Қазақтың каналына жазыл, Крутой Қазақтың каналына жазыл. Үш: менің каналымның ссылкасын описанияға қой. Жарайды, бірақ бұл пиар болып кетеді, қоямын. Келесі тапсырма бізде 40 рет пресс жаса. Жарайды, онда жасаймыз. Алинұр, мен сенің тапсырмаңды орындай алмай қойдым. 40 деген ол мен үшін өте көп. Мен 30 жасадым, осы маған жетеді деп ойлаймын. Далаға шығып, «Мен сені сүйемін» деп айқайла. Уф, кеттік тағы да. Фух. Мен сені сүйем. Келесі: Алинұрға жазыл деп айт. Алинұрға жазыл. Сәлем жол, Алинұр Барысбек, сәлем. Келесі тапсырма бізде Дикрейден келіпті. Мен подписчиктерім жақсы көремін деп үш рет айт. Мен подписчиктерім жақсы көремін, мен подписчиктерім жақсы көремін, мен подписчиктерім жақсы көремін. Маған сәлем жолда. Дикрей, сәлем. Суға тұз, шекер қосып іш. Стакан аламыз, ол стаканды қоямыз. Мінекей, стакан. Бүйтеміз. А, су алу керек екен ғой. Су, енді шекер аламыз. Мінекей, тұз. Көп болып кетті, ё-моё. Не, бірдеңке пайда болды. Мә, ананы қараңыздар, мынаны қарасаңыздаршы. Э. Фу. Эх. Келесі бізде Уәлихан Орынбектен кетті. «Мені мақта, Әлихан аға мықты» деп. Уәлихан аға мықты. Келесіде Мейрамбек Оташевадан келіп, «Билеп бер, сол кезде лайк басамын». Онда билейік онда. Ту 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 ту. Айбай. Мейрамбек, сенің тапсырмаң орындалды. Келесі бізде, келесі тапсырма БК шоудан кетті. Осыр. Досыңа звонок пранк жаса дәл қазір. Менде звонок пранк дегенде, менің телефоным жарық беріп тұр, жарық өшіп қалуы мүмкін. Ал онда жасайық. Еш, мамаңа «Мам, шай құйып беріңізші» де. Қазір мама үйде емес, сондықтан да бұл тапсырма орындалмайды. Телефонын диванға лақтырып, видео түсіріп жатқан. А, о, диван ана жерде тұр, міне телефоным. Так, тапсырманы да орындаймыз. Yes. Короче, сен тапсырмаңды орындадың. Енді келесі: қағаз же. Фу, бля. Туалеттің суын ішіп көр. Бұл менің туалетте су. Ұмытып кетсеңіз, мен ауылдық жерде тұрамын, ауылда ондай болмайды. Балшық ұста. Қазір балшық, қазір бізде балшық жоқ далада. Қай балшықты қай жақтан табамыз соны? Бұл тапсырмаң да орындалмайды. Келесі бізде «Қазақ баласы» деген «Ебой» деп 100 рет айт, иә. Ал кеттік онша. Ебой, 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 ебой. 2 hours later. Ебой, айттым. Келесі кезде Бека Казаковтан келіпті: «Прессіңді көрсет». Енді сіздерге прессті көрсеткенде, фух, пресс менде аса қатты жоқ деп ойлаймын. Блять, мына микрофон мешает. Сенің тапсырмаң да орындалды. Келесі бізде Ерса Плейден келіпті. Короче, Ерса Плей, бля, күттім ғой. Суға тұз қосып, шекер қосып іш. Тура бұның алдында істеп қойдым сол тапсырма. Сенің тапсырмаң орындалды деп есептей берейік. Сурет сал. Жарайды, мына жерге сурет саламыз онда. Кетші, менің суретім дайын. Бұл Ютубтың эмблемасы, Sony Vegas деген программа. Көрдің деп ойлаймын. Келесі бізде Хакер Ниджа дегеннен келіпті. Көп тапсырма қоймаймын. Көшеге шығып айқайла. Ол тапсырманы да орындап қойдым. Серьезный болшы, бля, қазір блогерлердің, долбоебтар сияқты қуа береді сен. Серьезный видео түсірші. Иә, мен серьезный болып жүрмін, мен ондай емеспін. В общем, достар, мінекей, мен сіздердің көптеген тапсырмаларыңызды орындадым. Егер, досым, сен тапсырмаң болса, ренжіме, бұл видео ұзақ болып кетеді барлық тапсырмамды орындасам. Осындай видео болды, достар. Осы жаңа каналыма жазылайық. Тапсырмалар өте қызықты болды деп ойлаймын. Видео ұнаса, лайк, ұнамаса, дизлайк. Арнаға жазылыңыз. Сіздермен бірге мен болған, мен, Нурик. Сау.